Келер жылы квазимемлекеттік субъектілерін құруға жарияланған мораторий ұзартылады. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев Алтын Сапа 2020 байқауының жеңімпаздарын марапаттау шарасында мәлімдеді. Жалпы индустрияландыру кезеңінде елімізде 1300-ден астам жаңа өндіріс іске қосылып, 200 мың жұмыс орны ашылған. Президенттің айтуынша, пандемия мен экономикалық дағдарысқа қарамастан өткен 11 айда өңдеу өнеркәсібінің өсімі 3,3% деңгейінде сақталды. Биыл индустрияландыру картасы аясында 200-ден астам өндіріс іске қосылды. 20 мың адам жұмыспен қамтылды. Соңғы 5 жылда экономикадағы шағын және орта бизнестің үлесі 24-ден 32%-ға артты. Бұл салада 3,5 миллионға жуық адам еңбек етеді. Біз мемлекеттің экономикаға араласу үлесін айтарлықтай азайту үшін біртіндеп жағдай жасаймыз. Биыл квазимемлекеттік сектор субъектілерін құруға жарияланған мораторий аяқталады. Бұл уақыттағы мақсатқа әлі толық қол жеткізген жоқпыз. Сондықтан менің жарлығыммен аталған мораторий келесі жылдың аяғына дейін ұзартылады. Мемлекет оңтайлы бизнес орта қалыптастырудан бөлек еліміздегі кәсіпкерлікті жан-жақты дамыту үшін жүйелі шаралар қабылдамақ. Биыл үздік индустриялық жоба аталымы бойынша Алматыдағы Келет кәсіпорны жеңімпаз атанды. Ал үздік инновациялық жоба жүлдесіне KSP Steel серіктестігінің Павлодардағы филиалы ие болды. Жеңімпаздардың сыйлықтарын президент атынан премьер-министр Асқар Мамин тапсырды. Бұдан өзге ірі өндіріс, халық тұтынатын тауарлар, қызмет көрсету мен азық-түлік немесе ауыл шаруашылық өнімдерін шығарушы кәсіпорындар арасында үздіктер марапатталды. Президенттің Алтын Сапа сыйлығын 12 бизнес өкілі иеленді. 14 кәсіпорын сыйлық аясындағы арнайы байқаудың жеңімпазы атанды. Өнімнің сапасы мен қызмет көрсету сапасындағы жетістіктер үшін берілетін ТМД елдері аясындағы байқауда отандық 3 кәсіпорын дипломат және 2 бизнес субъектісі лауреат атанды. Еліміздің үмітін ақтап осы конкурсқа қатыстық. Және де бұл біздің барлық сатып алушыларға сапалы жоғары деңгейде өнім мен қамтамасыз ететініміздің тағы да бір көрсеткіші деп білеміз. Қазақстанның өндірушілері үшін ең үлкен бір мәртебе болса болады. Біз өте қуаныштымыз. Бұл біздің бүкіл нәтиже компаниясын істеп жүрген 600 адамның әрқайсысының үлесі бар. Сондай үлкен сыйлық деп мен түсінемін.